Сәлем, сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Сабағымызды қарап жалғастырамыз. Python программалау тілінің 5-ші ерекшелігі. Келесі блок бізде try exception инструкциясы. Try exception инструкциясы, немесе операторы. Бұл да программа кодының орындалу ретін өзгертеді. Яғни программа кодының орындалу ағысын өзгертеді деп айтуға болады. Тексеріп көрейік. Try exception дегеніміз не? Try exception дегеніміз, біздің программа кодымызда белгілі бір оқиға туындауы мүмкін. Мысалы, бір қате шығуы мүмкін. Сол қатені біз өндеуіміз керек. Егер біз оны өндемесек, ондай жағдайда программамыз сынып қалады. Мысалы, біз кезілген санды 0-ге бөлуге болмайтынын білеміз. Тексеріп көрейік. Мысалы, ондай қате шықты. Zero division error. Енді біз программада егер try exception жасайтын болсақ, жасап көрейік. Try. И мына жерде блок жазамыз. Бұл программа блогында қате шығуы мүмкін программа коды болады. Мысалы 12 бөлінген 0. Енді тағы да қосымша қажет болса оператор жаза беруге болады әрине. Енді except. Except яғни біз болған оқиғаны қағып алуымыз керек. Яғни болған оқиға ол да объект. Тағы қайталап өтем, Python программа тілінде барлық нәрсе объект болып саналады. Так, мысалы қандай қате? Zero division error. Қараңыздар. Егер қате шыққан болса, мен бір сообщение шығарамын, немесе программаны қайтадан дұрыста деген секілді бір хабарлама шығару мүмкін. Нөлге бөлуге болмайды деген сообщение шығарайын. Так, программаны орындап көрейік. Мысалы, 0-ге бөлуге болмайды. Көрдіңіздер, қате шыққан жоқ. Егер жай санға бөліп көре осылай, мысалы, 2-ге бөліп көрейік. Ешқандай сообщение шыққан жоқ. Себебі біз просто бөлдік, объект құрылды. Ешқандай бір арнай бір оқиға туындаған жоқ. Бір қате пайда болған жоқ. Ешқандай бір исключение, exception болған жоқ былайша айтқан кезде. Нөлге бөлуге болмайды деген сообщение бізде шыққан шықпады. Егер сондай нөлге бөлетін жағдай болып қалса, бізде программа коды бірден үзіледі. Үзіліп, мынау except блогына келеді. Мысалы, давайте былай істеп көрейік. Біздің программамыз келесі оператордан тұрсын. Жай келесі операторды жазып қояйық. Келесі операторлар. Қалыпты жағдайда мысалы 4-ке бөлген болсын. 12-ні 4-ке бөлді. Бір оператор орындалды. И одан кейін келесі оператор орындалады. Принт келесі операторлар. Немесе давайте былай істейік. Мынадан кейін тағы да бір оператор жазайық. Бұл try exception. Exception-нан кейінгі оператор дейік. Оператор. Операторлар дейік. Бірнеше оператор болуы мүмкін ғой. Бұл ашы try exception-ға қатысы жоқ. Орындап көрейік. Бірінші 12 4-ке бөлінді. Дұрыс. 3 деген объект құрылды. Одан кейін print келесі операторлар орындалды. Try exception орындалып болғаннан кейін келесі оператор орындалды. Яғни try exception-нан кейінгі операторлар деген команда орындалды. То есть функция орындалды. Ал мынау команда орындалған жоқ. Яғни программа коды бізде басынан аяғына шейін бірінен соң бірі орындалып жатқан жоқ. Бір жерден айналып өтіп жатыр. Енді мынандай жағдай болсын. 12 бөлінген 0. Давайте мен мынаны көшіріп жаңағы строканы жазайын, себебі кейін мысалдан көретін боласыздар. 12 бөлінген 0 деп көрейін. Окей. Орындаймын. Қараңыздар. Енді қараңыздар, келесі оператор деген орындалған жоқ. Неге? Себебі мына жерде бір арнай бір оқиға пайда болды. Исключение пайда болды. Exception пайда болды. Программа бұл жерде қате шығару тиіс. Бірақ ол қатені мен except деген блокта қағып алдым. Яғни қатенің түрі мынандай болатын болса, яғни бұл exception деген бұл да объект, яғни сондай объект түрі осындай болатын болса, онда осы блоктың ішіндегі операторлар орында деп жатырмын.
И программа бізде сынып қалған жоқ, бұзылып қалған жоқ. Өзіне кейінгі операторлар орындалып жатыр. Түсініп тұрсыздар ғой? Тағы да қайталап көрейік. Егер мысалы, мұны объектіні біз айнымалы ретінде қарастырып көруге болады. Мысалы, var bir деп. Давай да оны пайдаланып көрейік. Var bir де экранға шығарып көрейік. Яғни бұл тағы қайталап өтем. Объект. Объект. То есть мына объект туындайды. Біз сол объектіге айнымалы ат береміз. То есть идентификатор береміз. Енді сол идентификаторды біз пайдалануға болады. Тексеріп көрейік. Қараңыздар. Менде қазір исключение пайда болды. Exception пайда болды. Келесі операторлар енді орындалмайды. Себебі программа бірден то есть қате болған қате туындайды. Қатені мына блок қағып алады. То есть print 0-ге бөлге болмайды деген сәпшене шықты. И одан кейін мына объектіні біз айнымалы түрінде сақтаймыз идентификаторға. И сол идентификаторды строкаға шығарып тұрмын. Ол division by zero деген строка түрінде шықты. Одан кейін print try exception-нен кейінгі функция орындалып тұр. Түсінікті. Енді мына презентацияға қарасаңыздар, бізде бірнеше exception болуы мүмкін. Бірнеше exception болуы мүмкін. Так, тексеріп көрейік. Алдымен давайте input деген танысайық. Input. Бізде input деген енгізу операторы. Біздің программаның жұмыс жасаған кезде ол процесс деп аталады. Сол процесте стандартты 3 канал пайда болады. Терминалдан оқу, терминалға шығару және ошибка болса соны шығаратын орындар. Жай жағдайда ол терминал болып саналады. Енді қараңыздар, input бізде сол терминалмен байланыстырады. Яғни экран, то есть команд строкада енгізілген ақпаратты input соны оқиды. А print бізде шығарады. Егер біз input-тың аргумент беретін болсақ, то есть мына жерге бір сөз жазатын болсақ, бұл сөз бізге команд строкада бір қосымша подсказка рөлін атқарады. Мысалы, давайте сан енгіздіңіз деген сөз тұрсын. Енді бұл функция терминалда жазылған деректерді оқиды, оны объект ретінде құрастырады және бізге қайтарып береді. Ол қайтарылған объекттің адресін біз белгілі бір идентификатор сақтауымыз керек. Мысалы, A деген идентификатор. Және тексеріп көрейік. Бұл мысалы. Қараңыздар. Мынандай бір менен запрос сұрап тұр. Төбеден шықты. Бір нәрсе енгізін дейді. Сан енгізіңіз. Мысалы, мен 12 деген санды енгіземін. Enter. Программа дұрыс аяқталды. Енді қараңыздар, біз тексеріп көрейік. Type. Бұл бізге қандай ақпарат, қандай объект қайтарып берді? Бұл бізге string қайтарып берді. Яғни бұдан қорытынды кезге input функциясы бізге строка түріне қайтарып береді. Тағы да тексеріп көрейік. Давайте мен оны көшіріп алайын. Біз сан енгізсек те, кезілген бір символ енгізсек те, бізге ол строка қайтарып береді. String қайтарып береді. Давайте тағы тексеріп көрейік. Мысалы, бір сан енгізейік. 34. String. Жолдық объект қайтарып берді. Тағы да тексерейік. Так, бұл жерге мен жай сөз жазайын. Мынандай сөз жаздым. Enter. Тағы да строка қайтарып берді. Яғни бұдан қорытынды. Input функциясы бар уақытта бізге жол объект ретінде қайтарып береді. Яғни терминалда енгізген ақпаратты жолдық объект ретінде қайтарып береді. Енді біздің программада көп жағдайда сан енгізуіміз керек. Бізде мынандай int деген функция конструкторы бар. Бұл функция бізге integer объектісін құрып береді. Яғни бүтін санды объектін құрып береді. Егер ол бүтін санымызға, яғни int функциясынан белгілі бір аргумент беретін болсақ, бұл аргументті бүтін санға айналдыруға тырысады. Мысалы, давайте b деп көрейік. Тексеріп көрейік. Type b. Integer екен. Давайте енді b-ға біз
жолдық объектін беріп көрейік 32 және ол бұл объектін тексеріп көрейік бәрібір integer яғни 32 дегенді бізде не істеді бүтін санға айналдырды тағы да тексеріп көрейік бұны біз integer мысалы ондық санды беріп көрейік 32-де мысалы 5 32-де мысалы 9 дейік ал Б қаншаға тең екен 32-ге тең яғни бұл да не бүтін сан бұнда int деген функция оны мен функция конструктор деп атаймын себебі бұл integer объектісін құруға айналысады яғни оған аргумент беретін болсақ сол аргументті бүтін санға айналдыруға тырысады енді бұл функцияға мынандай бір жағдай туғызып көрейік integer и біз оған мынандай символ беріп көрейік бізде мынандай бір қате шығады себебі fg дегенді ол санға айналдыруға тырысады санға айналдыру барысында қате шықты енді осыны қағып алайық алдымен мына бұрынғы программаны өшіріп алайық бұны пайдаланамыз себебі мен бірнеше exception жасағым келіп тұр давайте мына жерде мысалы бірінші бір санды енгізсін ол санымыз бізде a тең input санды енгізіңіз деп жазайық бұл жай подсказка бұны жазбасаңыздар ешнәрсе болмайды бұны жазбасаңыздар мысалы программа жұмыс жасайды программа жұмыс жасай береді просто бізге ешқандай подсказка шықпайды енді бұл санды біз integer-ге айналдырамыз және бұдан пайда болған объектіні қайтадан сол a деген идентификаторға сақтаймыз адресін енді бұл санды 12-ні біз a-ға бөлеміз окей енді except жасап көрейік except бірнеше except бізде жаңағы value error деген пайда болуы мүмкін бұл value error қай кезде болады бұл бір жаңағы мәнге қатысты амалда бір қате болатын болса былай енгізейік санды енгізуде қате кетті яғни сан емес санды енгізетін болса осындай қате кетті деген сообщение шығарсын окей орындап көрейік қараңыздар сан сұрап тұр менен маған подсказка айтып тұр санды енгізіңіз окей санды енгіземін 34 яғни программа орындалды келесі операторлар орындалды және try exception-нен кейінгі операторлар орындалды ешқандай ошибка жоқ енді программа кодын тағы көшіріп алып мына жаққа тексеріп көрейін енді біз нөлді енгізіп көрейік мен қазір нөлді енгіземін қараңыздар нөлді енгіздім бұл нөлді санға айналдырды 12-ні нөлге бөлді менде бір exception пайда болды яғни исключение пайда болды бір арнайы оқиға пайда болды сөйтті да программа қалыпты орындалуын үзді енді бұл пайда болған қателіні немесе объектіні біз қағуға тұрсамыз except жасаймыз catch жасаймыз қағуға тұрсамыз и бірінші бізде егер нөлге бөлу қатесі пайда болса онда осында блокты орындаймыз дейміз бізде как раз нөлге бөлу қатесі пайда болды и осындағы блок орындалды программа орындалып болады яғни мына екі оператор орындалады и try exception блогынан шығады try exception-нен кейінгі операторлар орындалып кете береді яғни программаның ары қарап жалғасы болатын болса сол ары қарап жалғасып кете береді ең бастысы біздің программамыз бұзылып қалған жоқ сынып қалған жоқ ары қарап жұмысын жалғастыра берді бізде кейбір жағдай болуы мүмкін мысалы егер сан дұрыс енгізілмесе қайтадан енгіздіңіз деп қайтадан запрос жіберуі мүмкінбіз оны қазір көреміз енді былай істейік программаны тағы да өшіріп не қылып қояйық әдейі өзгеріп жатқан жоқ себебі кейінірек жаңағы pdf файлға айналдырамыз сол жерде мысалды қарап шықсаңыздар болады түсінуге тырысуға болады енді қазір мен енгізген кезде
Саны емес бір кезілген символды енгізейін. Осып көреміз. Яғни мынандай бір алфавиттік символ енгіздім. Бұдан менде қате шығады, себебі бұны бүтін санға айналдыра алмайды. И менде value error деген шығу керек. И value error не істейді? Мына бір блок оны қағып алу керек. Тексереміз. Иә, санды енгізуде қате кетті деді. Қате кетті. Қараңыздар, санды енгізді. Бүтін санға айналдыру барысында қате пайда болды. Себебі ол сан емес. И программа өзінің жұмысын тоқтатты. Яғни қалыпты жұмысын тоқтатты. И бұл қатені енді келесі блок қағып алады. Санды енгізуге қате кетті деген сообщение шығады. Сонымен енді қараңыздар, бұл блокта тағы да қосымша тағы бір finally деген бар. Қосымша бір тармағы бар. Оны да қолданып көрейік. Яғни exception-ді осылай бірінен соң бірін жаза беруге болады. Егер ол объектіні, яғни туындаған exception объектісін біз өзіміздің операторымызды қолданғымыз келсе, онда оған белгілі бір идентификатор береміз. И сол идентификаторды қолдануға болады. Енді давайте келесі final дегенді қолданып көрейік. Бұл final блогы бар уақытта орналады. Яғни бізде белгілі бір оқиға туындаса да, туындамаса да final міндетті түрде орындалады. Давайте көрейік. Міндетті түрде орындалатын программа бөлігі дейік. Орындап көреміз. Қазір мен қате болатындай бір команда енгіземін. Давайте 0 енгізіп көрейік. Менде исключение болу керек. Окей. Мана 0-ге бөлуге болмайды деген ошибка пайда болды. Бірақ 0-ге бөлуге болмайды деген менде сообщение шығарды. Ол ошибканы қағып алып division by 0 болды. И міндетті түрде орындалатын программа бөлігі. Мынау finally міндетті түрде орындалады. Қате болса да болмаса да. Тағы да көрейік. Екінші exception жасап көрейік. Енді value error туындайтындай оқиғаны туғызайық. Мысалы FG енгізейік. Тура сол. Міндетті түрде орындалатын программа бөлігі ол да орындалды. Енді ешқандай қате болмайтын жағдайда орындап көрейік. Яғни барлығы идеальный болатын болсын. Енді кәдімгі санға бөлеміз. Бұнда да қараңыздар, келесі оператор орындалды. Яғни программа өз ағысын үзген жоқ. Бірінен кейін бірі орындалып келе жатыр. Және эксепшендер орындалмайды. Себебі ешқандай эксепшен туындаған жоқ. Оқиға туындаған жоқ. Бірақ файналы міндетті түрде орындалады. Яғни эксепшен, яғни белгілі бір оқиға туындаса да, туындамаса да, файналы міндетті түрде орындалады. Файнал бұл міндетті емес. Оны жазбасаңыздар да болады. Егер try командасын қолданатын болсаңдар, онда кемінде бір except жазу керек. Так, келесі. Көп жағдайда мынау integer-ді біз былай бөлек жазып жатпаймыз. Е, бұны біз қысқартып жазамыз. Не істейміз? Input функциясы бізге объект қайтарады. Сол объектінің бірден біз не істейміз? Бүтін санға айналдырып жібереміз. Е, практикада көп жағдайда осылай бірден айналдырады. Программаны қайтадан қосып көрейік. Мысалы 12. И программа орындалды. Ешқандай қате жоқ. Так, енді давайте енгізу шығару операциясын жасап көрейік. Мысалы мынандай бір амалдар болып жатса. Яғни бізге бірнеше санды енгізуіміз керек. И сол санның суммасын табу керек болсын. Мысалы сум тең 0 дейік. И мына жерде мен try exception жасаймын. Қате болуы мүмкін, value error болуы мүмкін. Себебі мен ол енгізген санды бүтін санға айналдырамын. Мына жерде мен санды аламын да оны бүтін санға айналдырып жатырмын. Input. И мына жерде қосымша мен подсказка жазсам болады. Санды немесе бүтін сан енгізіңіз. Бүтін сан енгізіңіз.
немесе шығу үшін n символын енгізіңіз. N символын енгізіңіз. Болмаса, 0 деген сан енгіздіңіз, или минус 1 деген сан енгіздіңіз деген секілді сәпшені шығаруға болады. Енді оқиға туындады. Бүтін санға айналдырмай қалған жағдайда не болады? Айтып, суммасын тауып алайық. Суммасын есептейді. Енді қай кезде шығамыз? Егер давай тоғанда бүтін санға емес, біз строкаға айналдыра тұрайық. Солай ғой. Алдымен бізде давайте былай істейік. Жай сан әлі қоспай тұрамыз. Яғни біз символ енгіздік. Егер ол символымыз бізде n-ға тең болса, онда не істейміз? Break шығып кетеміз. Циклді аяқтаймыз. Егер ол n-ға тең болмаса, онда біз ол символды не істейміз? Бүтін санға айналдырамыз. Және ол санды қосамыз. Аға. Егер қате туындаса, онда value error болады. Қате туындаса, мен сәпшен шығам. Print. Дұрыс сан енгізілмеді. Қайта енгізіңіз. Print қайта енгізіңіз. Қайта енгізіңіз. Окей. Сөйтемді мен арғырап жалғастырып кетем. Continue. Continue операторы. Яғни программа бізде келесі операторды орындамайды. Бізде келесі оператор мынандай болсын. Print. Бұл келесі операторлар. Яғни бізде цикл қайталанып жасай береді. Continue. Өзінен кейінгілерін тастап кетеді. Давайте программаны орындап көрейік. Мысалы, мен 23-тен енгізем. Былай істейік шығында. Окей, шығас лайк. Келесі операторлар. Менде print сумманы шығарайын. Нәтижесін көрейік. F строка қылам. Сумма тен. Сумма болсын. Окей, қайтадан тексеріп көреміз. 12-ден енгізем. 23-ден енгізем. 45-ден енгізем. Мен жаңа аяқтағым келді. N. Программа нәтижесі орындалды. Біз программа бізде оқып жатыр. Input, input, input оқып жатыр. N-ға тең ба тексеріп жатыр. Егер тең болмаса, онда бүтін санға айналдырады. И суммасын тауып отырады. Мынау exception әлі туындаған жоқ. Барлығы дұрыс. Енді мынандай бір жағдай көрейік. Тағы да орындайық. Сандарды енгізіп келемін. Тағы да санды енгіземін. И мен дұрыс емес санды енгіздім. FG. Қараңыз. Дұрыс сан енгізілмеді. Қайта енгізіңіз. Қайта сұрап тұр менен. Окей, 34 енгізем. Барлығы дұрыс. 56. Қайтадан қате енгізіп қоям. Міне, қайтадан сәпшені шығарды. Дұрыс сан енгізілмеді. Қайта енгізіңіз. Окей, программа бұзылып жатқан жоқ. Программа тоқтап қалған жоқ. Сынып қалған жоқ. Жұмысын жалғастырып жатыр. И мен аяқтаймын. Энді басам. Программа аяқталды. И суммасын тауып берді. Try exception-ның қолдануы бір мысал. Сонымен қорытындылай кететін болсақ, бұл try exception блогы программа кодын орындалу ағысын, яғни бір қалыпты ағысын өзгертуге әсер ететін инструкциялардың бірі екен. Яғни программада try-да бір қате болуы мүмкін программа блогы орындалады. Егер сол қате туындап жатса, онда біз сол қателерді қағып аламыз. И сол exception бөлігіндегі блоктар орындалады. Біз бірнеше exception-ді жасауымыз болады. Және егер қажет болса, finally блогын қосуға болады. Ол міндетті түрде орындалады. Тағы бір нәрсе. Бұл exception объектісі стандарт библиотекалары. Мысалы, value error, zero, division error деген бұл стандартты, Python стандартты кітапханасымен келген исключениелер, exception-дар. Біз өзіміздің
exception дейді, құруға болады. Оған кейін терендетілген курстың терендетілген бөлігінде қарастырамын.